Билер кеңесінің жұмысын жандандыра түсуіміз қажет. Ел арасындағы дау-дамайларды айқай-шусыз шешіп, қос тарапты ымыраластыққа шақырған аға буынның тәжірибесі өңірлерде де өз жемісін беріп келеді. Шиелі ауданында билер кеңесінің құрылғанына 5-ші ай, құрамына көптің сеніміне ие болған, елге сыйлы, сөзінде өзінде жұрт қадірлейтін жандар топтастырылған. Осы уақытқа дейін аудандағы билер кеңесінің қатысуымен 4 қылмыстық, 2 азаматтық іс өз шешімін тауыпты. Бұл жолда араздасып, некесін бұздырмаққа ниеттенген ерлі-зайыпты билер кеңесіне жүгінді. Ақылдың кеніне айналған аға буын бар білгенін айту арқылы жас жұбайларды қайта жарастырып, шаңырақтың шайқалмауына себепші болды. Екі ерлі зайыпты дауы бастарынан асып, не істерін білмей, осы жерге келіп, сол айтқан дауларын қайтып алып, бастарын қайтып қосатын болып отыр. Мен қуанып отырым, семья сақталып қалып отыр. Мұнан соң билер кеңесінің жұмысын ауылдарда да жандандыру мәселесі талқыланды. Аудан әкімі төрағалық еткен жиында облыс бойынша билер кеңесінің атқарған жұмысы баяндалып, ел ішіндегі татулықты сақтаудың маңыздылығы айтылды. Билер кеңесіне жүгінейік деген тараптар бар. Азаматтық істер бойынша, қылмыстық істер бойынша жәбірленушілер, сотталушылар бар. Солардың ішінде татуласып кетіп жатқандар бар. Билер кеңесінің қатысуыменен, медиациялық тәртіппенен ауданда 4 қылмыстық, 2 азаматтық іс өндірсін қысқартылды. Негізінен билер кеңесі ол біздің қазақтың балаларының салт-дәстүріне сәйкес, тәрбиесіне сәйкес өте өзінің септігін тигізіп жатыр деп айта аламыз толықтай. Себебі әрбір қазақ баласының өзінің тәрбиесінде бар, сана сезімінде бар бұл үлкенді сыйлау деген. Дауласушы тараптарға өздерінің ақылын айтып, және осы дауласқан мәселенің қандай нәтижемен аяқталатындығын түсіндірген жағдайда әрбір азамат осы мәселені түсіне отырып, сол жерде өздерінің дауларын бітімгершілікпен аяқтап, сол арғай сотқа дейін жеткізбеу мәселесі қолға алынып отыр. Жалпы облыста билер кеңесінің араласуымен 74 азаматтық іс өз шешімін тапса, 12 қылмыстық істе қос тарап бітімге келіпті. Бұл жұрттың тыныштығын бұзып, берекесін кетіретін, ағайынның арасына араздық туындататын істерде төрелігін танытатын төбе билердің рөлінің маңыздылығынан қартса керек. Асқар Тәжиев, Алпамыс Әшірбек, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.